Байқоңыр қаласының іргесіндегі Төретам, Ақай ауылдарына газ құбыры тартыла бастады. Жобалардың жалпы құны 2,5 миллиард теңгеге жуық. Тамыз айында басталған құрылыс келесі жылдың соңында аяқталады. Ал жыл сайын көмірдің кезегінде тұрып шаршаған жұрт көгілдір отынды асыға күтіп отыр. Пеш жағып күл шығарудан бұрын отын табу қиын. Күзге таяу көмір алу үшін ұзын сонар кезек болады. Газ құбырының құрылысы межелі уақытында аяқталса, ауылдықтардың көптен күткен арман тілегі орындалар еді дейді тұрғындар. Көмірдің енді қазір тоннасы 16 мың болыпты. Қазір барлық жерде қымбаттап отыр ғой. Бір үйге енді үйдің көлеміне қарап қой. Кейбіреу 8 тонна жағады. Жағдайы жоқ адам күзге қалып қояды. Сол кезде күзге таман шамалы очередь дейді ғой енді. Пенсия бар, не бар, бірақ деген менде қиындау ғой енді 16 мыңнан. Енді одан да қымбаттайды деген әңгіме бар. Оған енді көрерміз. Көмір осы 1-7-10 күн бұрын айтты, тағы 13%-ке көмір қымбаттайды. Байқоңыр қаласына газ берілген кезде іргедегі Төретам, Ақай елді мекенінің тұрғындары да елеңдеп қалған еді. Содан бері 5 жыл өтті. Биыл тамыз айынан бастап қос ауылда газ құбырлары тартылып жатыр. Келесі жылдың аяғы деген сөз ол келесі жылдың қысы. Сол себепті ол күн жаңағы суыққа неге қалмауға әрекет қыламыз. Ертерек аяқтауға, сол ерте құда қаласа келесі жылға уже полный барлығын опрессовкасы істеп елге газды берсек деген ниеттеміз. Төретам кенті бойынша 97 шақырым газ құбыры тартылып, 11 дана бақылау стансасы орнатылады. Ақай ауылында да жоба жоспарға сай жүзеге асып жатыр дейді мамандар. Ақай елді мекені бойынша жүргізілетін газ құбырларының ұзындығы 60-91 километр. Шкаф түріндегі газды бақылау станциясының саны 7 дана. Осы жұмыстар 2023 жылдың соңына дейін аяқталып, халық игілігіне пайдалануға берілуі күтілуде. Газ құбырының құрылысына үмітпен қарап отырған Төретам мен Ақай тұрғындары тағы бір қысты өткізу үшін отын қорын жасақтауға кіріскен. Бұл елді мекендердегі 22 әлеуметтік нысанның жылу маусымына дайындығы жоспарға сай деді әкімдік өкілі. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.